Европа елдері Украинаға 50 миллиард евро беруге келісті. Осылайша Ресеймен тіресіп жатқан мемлекетті демеп жібергілері келеді. Бірақ мұның қарымтасы боларын сарапшылар әлден ағайтып жатыр. Ақшта президент сайлау өтеді, Дональд Трамп аламанда тағы бақ сынап көрмек, егер жеңсе Қытаймен тіресуге жең түре кірісетіні анық. Ал ол кезде кәрі құрлық елдері Ресеймен өздері ғана алысып қалады. Осыдан кейін әлемді 3-ші дүниежүзілік соғыстың келесі кезіп жүр деп амалсыз айтамыз. Әлемнен тыныштық кетті. Қарулы қақтығыстар белең алуда. Соңғы 2 жылда 78 қақтығыс қайта басталған. Таяу шығыстағы жағдай, Ирак пен Ақш арасындағы кикілжін, Тайвань мәселелері, Иранның ядролық бағдарламасы, Ресей мен Украина арасындағы соғыс. Мемлекеттер қақтығысы қаншама жазықсыз жанның өмірін жалмады. Төрткүл дүние Ресей мен Украинаға көз тікті. Соғыстың басталғанына тұп тура 717 күн өтсе де, қос тараптың бітімге келер түрі жоқ. Соғыс басталғалы Ресей 50 мыңнан астам сарбаздан айырылды. Бейресми ақпараттар бойынша Украинаның 160 мың әскері қаза тапқан, ал билік тек 10 мың адам мерт болды дейді. Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин бір ғана жағдайда Украинамен бітімге келуге дайын екенін айтты. Егер АқШ Киевке көмек беруін тоқтатса. Если вы действительно хотите прекратить боевые действия, вам нужно прекратить поставки вооружений. Егер шынымен де соғысты бітімге келу арқылы доғару керек болса, АқШ Украинаға қару-жарақ жеткізуін тоқтатуы керек. Солай бірнеше күнде қақтығысқа нүкте қоюға болады. Европа одағына мүше 27 мемлекет Украинаға көмек ретінде 50 миллиард евро бермек. Бұл жәрдем Киевке де, Брюссельге де ауадай қажет. Қос тарапта оны жақсы түсінеді. Себебі Кремль Украинаны тізе бүктірсе, қауіп Еуропаға төнуі мүмкін. Сондай-ақ АқШ-тағы президент сайлауы да маңызды рөл атқарады. Ақ үйдің басшысы болып Дональд Трамп сайланса, ол Кремльге көз алартып қарамайды дейді шетелдік сарапшылар. Олар жыл басталғалы Еуропа соғысқа дайын болу керек дейтін мәлімдемелерді саяси мінберлерден жиі айта бастады. Ресей ешкімді күтпейді, сондықтан қазір әрекет етуіміз керек. Украина жеңіліп қалса, зардабы бәрімізге ауыр тиеді. Біз еуропалықтар өте ауыр жүкті арқалап тұрмыз. Сол себепті де нақты іске көшуге тиіспіз. Еуропаның болашағы осыған байланысты. Мақсатым адамдарды алаңдату емес, оларға міндетін ескертіп, қазіргі жағдайды терең пайымдауға мәжбүрлеу. Еуропа елдері соғысқа дайындықты бастап кетті. Эстония, Литва, Латвия, Ұлыбритания, Германия сынды мемлекеттер бес қаруын сайлап жатыр. Шетелдік сарапшы бұл жайт қыстың қамын жазда ойла дегенге саят дейді. Украинадағы соғысқа байланысты Ресейдің басқыншылық қауқары қазір әлсіреді. Бірақ алдағы 2-3 жылда Мәскеу қайта кемеліне келіп алуы мүмкін. Сол себепті Ресей шабуылдайды деп ойлап, көп мемлекет дайындықты қазірден бастап жатыр. Байқағандарыңыздай әлем түрлігіп тұр. Көкейінде 3-ші дүниежүзілік соғыс басталып кетпей ме деген қорқыныш бар. Отандық саясаттанушылар жаһандық қақтығыс жақын арада басталмайтынына сенімді. Алдағы уақытта Ресей конфронтацияны ұлғайтуға барады. Өйткені Ресейдің әлемдік көзқарасында, яғни басты мақсатының бірі Украинадан бөлек, яғни батыстың халықаралық өмір шеңберін қалыптастыруға монополиясын тоқтату. Алдағы уақытта 3-ші дүниежүзілік соғыстың бастауы ықтималдығы төмен, ал бірақ та қақтығыс ошақтары одан сайын ұлғайып, өзінің шарықтау шегіне барады дегенге сенім өте мол. Ресей мен Украина арасындағы қақтығыс жақын арада тоқтауы мүмкін. Әскери сарапшы Ермек Сейтбатталов Киевтің қақтығыстан шаршағанын айтады. Қазір 7 миллион 700 мыңнан астам халқы мигрантқа айналған. Ал жағдай ушықса, соғыстың зардабы жойқын болады дейді. Считаю, что менің ойымша 3-ші дүниежүзілік соғыстың басталуына себеп жоқ, бірақ болмайды деп айтуға болмайды. Егер жаһандық қақтығыс бола қалған жағдайда барлығы ядролық қарудың көмегімен шешілуі мүмкін. Ал оған мүмкіндік жоқ десек те болады. Неліктен десеңіз, Ресейде ядролық қаруларды зерттеумен Украина айналысатын 2014 жылдан бері ол тоқтады, ал басталған жағдайда оны түрлі әлемдік ұйымдар тоқтатуға қауқарсыз. Әрине, соғыстың болғанын ешкім қаламайтын анық, себебі қандай жағдайда да зардап шегетін халық қасірет арқалайтын, жоқтау айтатын, қорланатын, қорғанатын да солар. Сүндет Оралбек, Нұржан Махмутов, Сарап Таймс.